Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үй жағдайында қазы қосылған плов дайындайтын боламыз. Ең алдымен қазымызды, етімізді осылай дайындап аламыз. Содан кейін қазанымызға көп мөлшерде май құйып, қатты қыздырып, етімізді салып, қызарғанша примерно 20 минут көлемінде қуырып аламыз. Етіміз қуырылып жатқан кезде сәбізімізді, пиязымызды ашып, жуып, жақсылап турап аламыз. Содан кейін қуырылып жатқан етіміздің үстіне екі пиязымызды турап салып, примерно 5 минут көлемінде қуыратын боламыз. Пиязымыз жақсы қуырылса, палауымыздың түсі де әдемі болып шығады. Және де палауға рең беретін сәбіз. Сәбізіміз де примерно салғаннан кейін 20 минут көлемі қуыратын боламыз. Жиырма минут қуырып алдым. Содан кейін үстіне примерно 1,5 литрдей су құйдым. Содан кейін мен алдын ала дайындап, қайнатып, пісіріп алған ноқатымызды салатын боламыз. Сіздер де солай жасағандарыңыз жөн. Содан кейін тұзымызды, бұрышымызды, зирамызды және де палауға арналған приправамызды салып аламыз. Содан кейін примерно жарты сағат қайнағаннан кейін күрішімізді жақсылап жуып, қайнап тұрған суымыздың үстіне салатын боламыз. Күрішті қалай салу керектігін, қанша мөлшерде су құю керектігін, қанша мөлшерде су артылып қалу керектігін барлығын видеода көрсеттім. Осыған қарап жасай бересіздер. Күрішіміз негізі суға шамалы батып тұрғаны дұрыс. Мен күрішті алдын ала жібітіп алмаймын, сондықтан да суды шамалы көбірек құямын. Егер сіз алдын ала күрішіңізді жібітіп алатын болсаңыз, суды күрішпен ровно құйғаныңыз дұрыс. Если мен сияқты суды көбірек құятын болсаңыз, күрішіңіз езіліп кететін болады. Күріштің шашырап шығу құпиясы да осында. Содан кейін примерно 5 минуттай крышкасын жауып қайнатып аламыз. Сол кезде су осылай тартыла бастайды. Су шамалы тартылғаннан кейін осылай күріштің жан-жағын жинап, ортаға жинап, ортасын қасықпен тесіп, бетін пищевой пленкамен жауып, жарты сағатқа ровно, жарты сағатқа демдеп қоямыз. Осылай любой ас қасығының көмегімен палаудың орталарын ашып, үстіне пищевой пленка жапқандарыңыз жөн. Сонда ауа бір қалыпты айналып тұрады да, жаңа палауымыз жақсы болып пісетін болады, шашырап, әдемі болып пісетін болады. Байқасаңыздар, мен мұнда майым өте көп болып тұр. Жаңа видеоның алдында айтқандай, үйдегілер құрғақ пловты ұнатпайды. Если сіз майлы пловты ұнатпайтын болсаңыз, майды аз көлемде құйғаныңыз дұрыс. Ровно жарты сағат өткеннен кейін қазанымыздың крышкасын ашып, бетіндегі пищевой пленканы алып, етімізді алып аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, күрішіміз осылай шашыраңқы, әдемі болып пісетін болады. Айтпақшы, айтуды ұмытып кетіппін, менде мұнда күріштің сорты лазерный күріш.
етімізді осылай алып болғаннан кейін күрішіміздің барлығын араластыратын боламыз. Астынан үстіне қарай осылай алып араластырамыз. Сонда жаңағы барлық күрішіміз де сәбізіміз барлығы біркелкі болып араласатын болады. Содан күрішіміз өте дәмді болып пісетін болады. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге үлкен рахмет. Егер мен ұсынған рецепт, мен айтқан лайфхактар ұнаса, менің арнама тіркеліп, колокольчик кнопкасын басуды ұмытпаңыздар. Сіздерге әлі талай алда осындай пайдалы рецепттермен бөлісетін боламын. Осылай бір жерге жинап алғаннан кейін тағы 2-3 минут көлемінде бұқтырып аламыз.